Армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Елімізде саусақпен санарлықтай қалған киіктерге жойылып кету қаупі төніп тұр. Өйткені бірнеше жыл бұрын ақбөкендерді күту мақсатында ашылған Қазақстандағы жалғыз арнайы мақсаттағы бақ жабылудың алдында. Аймағымыздағы білім мекемелері ұлттық бірыңғай тестке дайындалуда. Түлектердің сынақты қалай тапсыратынын облыс әкімдігіндегі аппарат жиында білім басқармасының басшысы баяндап берді. Ерте мамырдың 16-сынан 17-сіне қараған түні ораза айы басталады. Биыл бұл мерзімді ТМД аумағындағы мемлекеттердің мұсылмандар басқармасы алғаш рет келісе отырып белгіледі. Еліміздегі саусақпен санарлықтай қалған киіктерге жойылып кету қаупі төніп тұр. Өйткені бірнеше жыл бұрынақ ақбөкендерді күту мақсатында ашылған Қазақстандағы жалғыз арнайы мақсаттағы бақ жабылудың алдында. Талай рет жаппай қырылуға тап болған киіктердің саны қазірдің өзінде 50 мыңнан төмендеп кетіпті. Үкіметтің грантын алып, жаханға жар салып ашылған Батыс Қазақстан облысындағы тәлімбақ өкілдерінің қуанышы ұзаққа созылмады. Өйткені қаржыландырудың тоқтатылғанынан дөңес тұмсықты жануарларды қорғау орталығының есігі тарс жабылмақ. Білікті мамандардың күтімінен бір күнде мыңдаған ақбөкен қағылуы мүмкін. Ақбөкендердің қан құрамына түрлі аурулардың алдын алу үшін зерттеулер жүргіземіз. Қаржы жағынан қиыншылықтар көп. Егер бұл мәселе шешімін таппаса, осы жердегі барлық киіктерді маусым шілде айларында табиғатқа жібереміз. Әуе санақтың нәтижесі бойынша 2014 жылы 216 мың киік тіркелген, бірақ бір жылдың ішінде олардың саны күрт кеміп кеткен. 2015 жылы Ақтөбе, Қостанай, Ақмола облыстарында жаппай қырылған ақбөкендердің саны 90 мыңға жеткен. Оның 107-сін браконьерлер атқан, ал 2016 жылы 36 мың бөкеннің 33-і 5 ай көлемінде заңсыз атылып кеткен. Дегенмен киіктерді қорғап, оларға күтім көрсететін орталық жабылса, ақбөкендердің жаппай қырылатынын аң аулау шаруашылығының мамандары да мойындайды. Өйткені сөздерінше бота көзді жануарлардың саны азаймаса артпай отыр екен. Киіктерді сақтап қалу үшін алдымен табиғатты қорғау бойынша жұмыстарды күшейту керек. Браконьерлерді бақылап, мобильді топтың санын арттыру керек. Ал ұйымды ашуға қомақты қаржы қажет. Оны кез келген кәсіпкер мойнына ала бермейді. Ал киіктерді сақтап қалу мамандар қарапайым халықтың қолынан ғана келетін айтады. Өйткені сөздерінше үкіметтегілер мен кәсіпкерлер ақбөкендерді қорғау мақсатындағы тағы бір тәлімбақты ашуға ниет білдірмейінше жануардың бұл түрі жойылып кетуі ықтимал. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда білім мекемелері ұлттық бірыңғай тестке дайындалуда. Түлектердің сынақты қалай тапсыратынын облыс әкімдігіндегі аппарат жиынында білім басқармасының басшысы Есенғазы Иманғалиев баяндап берді. Әкімдіктегі жиын басталысымен Қарағанды мемлекеттік мүлік және жекешелендіру департаментінің жаңа жетекшісі тағайындалды. Департаментті енді Ақылбек Жамалбекұлы Қарабалаев басқаратын болды. Ақылбек Жамалбекович имеет 3 высших образования. Ақылбек Жамалбекұлының 3 жоғарғы білімі бар. Мамандығы бойынша экономист және заңгер. Мемлекеттік қызметте 2009 жылдан бері қызмет атқарады. Осы тағайындалуға дейін Қазақстан Республикасы Қаржы министрлігінің қазыналық комитетінің Шығыс Қазақстан облысы бойынша қазыналық департаменті жетекшісінің орынбасары қызметін атқарған. Биыл облыста мектепті 8 мың астам оқушы бітіреді. Бірыңғай ұлттық тестілеуге 6 мың түлек қатыспақ. Оның ішінде 316 оқушы алтын белгіге, 268-і үздік аттестат алуға үмітті. Облыстық білім басқармасының жетекшісі Есенғазы Иманғалиевтің айтуынша барлық тестілеу орындары оқушылардың сынақ тапсыруына дайын. Көпшілігінде камералар және металл іздегіштер бар. Оған қоса алдағы уақытта тексеру құралдары мен желілік байланысты өшіретін 30 ұялы байланыс құрылғыларын сатып алу жоспарлануда. Ағымдағы жылы ұбт республика бойынша маусым 20-сынан шілденің біріне дейін өткізілмек. Алдын ала деректер бойынша биылғы жылы облыс мектептерінің 8140 оқушысы бітіреді. Олардың ішінде 5960 адам немесе 73.5% жоғарғы оқу орнына түсуге және ОБТ тапсыруға жоспарлануда. Тестілеу өткізілетін жерден шамамен 50 шақырымнан қашықтықта орналасқан оқушылар автобуспен қамтылады. Олар мектеп интернаттарда жатады және 4 мезгіл тамақтандыру қарастырылған. Бұл мақсатта жергілікті бюджеттен 8 миллион астам қаржы бөлінген. Акимам городов районов по принадлежности вопросов взять
особый контроль прохождения НТ. Тест тапсыру үлгісі бұрынғы күйде қалды. Түлектерге 5 пән бойынша 2 блокқа бөлінген сұрақтар беріледі. Негізгі блокқа Қазақстан тарихы, математикалық сауаттылық, оқу сауаттылығы 3 пән енгізілген. Екінші блокта оқушылар өздері таңдаған 2 пәннен тапсырады. Сынақ мерзімі 3 сағат 50 минут белгіленіп, жоғарғы оқу орнына түсуге 50 балл сол бетінде қалды. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Теміртау қаласының 20 жастағы тұрғыны 5 адамға мылтықпен оқ атып жаралаған. 10 мамыр күні металлургтер шаһарындағы үйлердің бірінен 18 мен 25 жас аралығындағы 5 азамат атыс жарақатымен жедел жәрдем арқылы емханаға жеткізілді. Қасақана адам өлтіруге әрекет фактісіне қатысты күдікпен жергілікті тұрғын ұсталды. Күдікті жәбірленушілерге арадағы келіспеушілік салдарынан оқ атқаны мойындады. Қазіргі уақытта 20 жастағы азамат қамауға алынды. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 24-99 бабының 2-ші бөлімі бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Сотқа дейінгі тергеу амалдарын жүргізу барысында 20 жасар күдікті құрықталды. Ол Теміртау қаласының тұрғыны. Зар заман заманның көрнекі өкілі ақын жырау Шортанбай Қанайұлын 200 жылдық мерейтойына арналған 70 ғылыми мақала жинағы жарық көрді. Осыған орай шаһарымызда Шортанбай жырау тұлғасы, дәуір шындығы және ұлттық дүниетаным атты республикалық ғылыми тәжірибелік конференциясы рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өтті. Шараға есімі республикаға кеңінен танымал әдебиет танушы, тілші, тарихшы ғалымдар мен белгілі қоғам қайраткерлері, сондай-ақ облыстағы тіл жанашырлары, жергілікті атқарушы органдардың өкілдері қатысты. Халықты зар елеткен зобалан заманды жыреткендердің бірі ақын Шортанбай Қанайұлы. Тәңірдің берген дарынының арқасында ол 19-шы ғасырда өмір сүрген қазақ халқының тарихындағы ірі қоғам қайраткерінің бірі болды. Өз дәуірінің өмір шындығын айқын көрсете білген бірден бір көреген ақын заманның қоғамның әр саласын кеңінен қамтып шынайы өмірді көзбен көргендей етіп бейнелеп берген ірі суреткер өткір тілді жампоз жырау. Биыл ақынның 200 жылдық мерейтойы аталып өтілуде. Осыған орай Нұр Отан партиясының облыстық филиалында республикалық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Шараға қатысқан облыс әкімінің орынбасары Жандос Әбішев аталмыш жиынның мақсаты мен маңыздылығына тоқтап кетті. Шортанбай бабамызда халықтың мұң-мұқтажы мен қайғы қасіретін жырға қосып, ұлтына өлшеусіз рухани мұра қалдырды. Осындай баға жетпес байлығымызды бүгінде кеңірек зерделеу үшін мемлекет тарапынан зор мүмкіндіктер жасалып отыр. Бүгін ұйымдастырылып отырған ғылыми тәжірибелік конференцияның негізгі мақсаты осында жатыр. Алқа мәжілісіне республикаға кеңінен танымал әдебиет танушы, тарихшы, ғалымдар және белгілі қоғам қайраткерлері қатысты. Солардың бірі Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің профессоры Темірхан Тебегенов арнайы келген. Академиктің Шортанбай дәстүрлі қазақ поэзиясының көрнекті ақын атты баяндамасын оқыды. Ақынның философиялық термелері, эпикалық шығармалары қазақ әдебиетінің дамуына тың серпін беретініне сенімді. Халқымыздың тағдырына арналған жаңа туындылардың да жазылуына Шортанбай шығармашылығын ықпал ететін ақиқат. Бүгінгі конференциядағы тағы бір тағылым қазіргі біздің орта мектептердегі, орта арнаулы оқу орындарындағы, жоғары оқу орындарындағы қазақ әдебиетінің тарихын оқытудағы осындай көрнекті тұлғаларды негізге ала отырып, сабақтастыра оқыту мәселесі қолға алынады. Бұлай болатында тәуелсіз Қазақстанның жаңа әдебиеті қайдан шықты деген кезде осындай алдымызда классикалық дәстүрлі Шортанбай сынды тұлғалардың шығармашылығынан басталатыны ақиқат. Қарағанды облыстық тілдерді дамыту басқармасының ұйымдастыруымен 3 ай уақыт көлемінде 70 ғылыми мақала жинағы жарық көрген. Конференцияның мақсаты Шортанбай тану ілімін алға қарай дамыту, сондай ұлтқа белгілі тұлғаларды дәріптеу болып табылады. Алдағы уақытта өзге де іс-шаралар ұйымдастыру жоспарда. Зар заман ағымы зерттелсе де әлі де болса зерттеуді қажет ететін, әлі де болса ізденіп түсетін тұстары көп. Сондықтан да ақылдаса келе осы республикаға белгілі ғалымдарды жинап, осы зар заман әдебиетін зерттеген ғалымдарды шақырып, Астананың Евразия университетінен, Алматыдан Абай атындағы педагогикалық институттың ғалымдары, филология ғылымдарының докторлары келіп жатқан жағдайы бар. Дәстүрлі түрде осы облыстық деңгейде, одан кейін республикалық деңгейде үлкен жаңағы Шортанбай бабамызға арналған шараларды ұйымдастыруды жалғастырамыз деп осылай жоспарлап отырмыз.
Конференция жұмысы 3 секция бойынша жалғасын тапты. Онда зар заман ағымы, Шортанбай жырау шығармашылығы және рухани жаңғыру мен тіл білім мәселелері баяндалды. Ажырқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал ертең мамырдың 16-сынан 17-сіне қараған түні ораза айы басталады. Биыл бұл мерзімді тымыда аумағындағы мемлекеттердің мұсылмандар басқармасы алғаш рет келісе отырып белгіледі. Сонымен қатар жылдағыдай мешіттерде тарауық намаздарында қарилар Құран хатын түсіреді және ораза айт мерекесіне орай ұлттық ойындар ойнатылмақ. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы Серікбай Қажы Ораз ТМД аумағындағы мұсылмандар діни басқармаларының басшыларын жинап форум өткізген. Онда ораза айын барлығы бір мерзімде белгілеуге келіскен. Сонымен қатар Рамазан айы мейірімділік айы болғандықтан бұл кезеңде балалар үйіне жағдай төмен отбасыларға қайырымдылық шараларды көбірек жасалмақ. Оған қоса Біріккен Араб Әмірлігінің Қазақстандағы елшілігі 20 күн Теміртауда, 10 күн Саранда ауызашар бермек. Сондай-ақ Түркия елшілігі де мамырдың 22-сінде Әнет Баба мешітінде ауызашар ұйымдастыруды жоспарлауда. Оразаның аяғында өзіміздің тағы да үрдіс бойынша ұлттық жаңағы ойындарды насихаттау мақсатында біз мешіттің алаңдарында, әрбір мешіттің алаңдарында сондай спорттық қазақша күрестен, арқан тарту, тағы да асық жебе, жаңағы асық ату, басқа-басқа осы ұлттық ойындардың жаңа түрлерінен біз сондай сайыс өткіземіз, Алла қаласа. Биылғы оразада маусымның 11-нен 12-сіне қараған түні қадір түні деп бекітілген, ал айт намазы маусымның 15-сінде таңғы 6-да оқылады. Сондай-ақ садақаның мөлшері діни басқарманың шешімен 300 теңге болып тағайындалды. Бүгінде барлық мешіттерде Құранды жатқа білетін қарилар болады. Түркия және Қазақстан мемлекеттерінің мүфтияттарының келісімімен Түркиядан 3 қари келіп, облыстағы мешіттерде Құран хатым түсіреді. Қазақстан мұсылман діни басқармасының келісімі бойынша біздің үкілеттің тапсырмасымен, шақыруымен Түркия мемлекеттен келген қарилар бар. Сол қарилар бізге Қарағанды облысының 3 қарияға бізге келді. Сол қарымыз бүгін келді. Амандық болса осы бірінші тарауихтан бастап біздің Майқұдықта Балағажы мешітіне бір қари болады. Балқаш қаласына екінші қари соған келді. Үшінші Жайрем қаласына барады. 3 қари осы Қарағанды облысынан келді. Осы амандық болса 30 парақ Құранды, хатым Құран бүкіл мешіттерде оқылады. Әр мешіттерде өзі қарилар бар. Барлық мешіттерде қаланың әр бағыттарына автобустар мен көліктер қамтылады. Сонымен қатар көлігі бар мешіт жамағаты жолшыбай мешітке келген азаматтарды алып кетуі тиіс. Бүгінде қаламыздың үлкен елді мекендерінде мешіттер бар. Ағымдағы жылы Пришахтинскіде де мешіт құрылысын аяқтау жоспарлануда. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда Кастет жүйесі бойынша қазақ тілін білу деңгейін анықтау сынағы өтті. Жыл сайын ұйымдастырылатын шара мемлекеттік тілдегі ақпаратты тыңдау, түсіну, оқу және жазу қабілеттерін бағалауды көздейді. Тестті тапсырғандардың білім деңгейі арнайы сертификатпен расталатын болады. Биылғы сынаққа қатысушылардың саны 6000 адамға жуықтап отыр. Олар аймағымыздағы мемлекеттік мекемелер мен азаматтық қызметкерлер. Диагностикалық және сертификаттық тест тапсыруды Қарағанды облысының тілдерді дамыту басқармасы ұлттық тестілеу орталығымен бірлесе отырып өткізді. Қазтест сынағы Қарағанды қаласында 2013 жылдан бері дәстүрлі түрде өткізіліп келеді. Жүйе мазмұны 4 бөлімнен тұрады. Олар тыңдалым, лексика-грамматикалық құрылым, оқылым және жазылым. Жалпы тест сұрақтары 150 тапсырмадан тұрады. Сертификатты тестілеу деген бар, диагностикалық тестілеу деген бар. Диагностикалық тестілеу дегеніміз жаңағы жазылым бөлігінсіз өткізіледі. Диагностикалық тестілеуде бірінші тыңдалым бөлігі деген бар, лексика, грамматика бөлігі бар, сосын оқылым бөлігінен тұрады. Ал сертификаттық тестілеуде 4-ші бөлігі жазылым бөлігі бар. Сертификаттық тестілеу ол ақылы 4841 теңге тұрады. Қазтестке қатысып тіл білу деңгейін анықтауға құлықтылар саны жыл санап артып келеді. Былтыр аймағымызда 4000-нан астам азамат тестілеуден өткен, ал биылғы жылы 6000 адамды қамту көзделіп отыр. Олардың басым көпшілігі мемлекеттік қызметкерлер мен бюджетті сала мамандары. Қарағанды облысы ішкі істер департаментінің жергілікті ішкі істер органдарының жергілікті полиция бөлімдері, ішкі істер басқармасы, ішкі істер бөлімдерінің қызметкерлерінен 600 адам қазтест жүйесі бойынша тест тапсыруға шешім қабылданған. Сол бойынша бүгін 600 адамды қамтамасыз етіп отырмыз. Біздің қызметкерлердің мемлекеттік тілді қандай деңгейде игергендерін, қандай деңгейде білетіндіктерін және де қызметтік өздерінің қызметінде қалай пайдаланатынын анықтау.
Гүлнара Жақияғызы 2015 жылы диагностикалық тест тапсырып, 121 балл жинаған. Оның сөзінше сұрақтар қиын болмаған. Ағымдағы жылдың күз мезгілінде сертификаттық тест тапсыру жоспарда дейді. Бұл жұмыста бағаланатын көрінеді. Халыққа қызмет көрсету орталығында бізге қаз-тест жүйесі бойынша диагностикалық тестілеуден өтіп, сосын сертификаттық тестілеу міндеттеліп отыр. Диагностикалық тестілеуден өткен адам міндетті түрде сертификат алу керек. Бұл жұмыста бағаланады. Қазақ тілі деңгейін білу міндетті бізде. Сондай Қаражал, Жанарқа, Жезқазған, Ұлытау және Сатпаев қалаларында да қаз-тест жүйесін тапсыру ұйымдастырылады. Тілдерді дамыту және қолдану мемлекеттік бағдарламасына сай 2025 жылға дейін елімізде мемлекеттік тілді меңгергендердің үлесі 95% құрауы тиіс. Айжарқын Сейсен, Аман Құржанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтар демеушісі Атлант медицина орталығы, Санкт-Петербург. Алғашқы рет Қарағандыда дәрігер Бачиновский 15 сәуірден бастап жеке қабылдау өткізеді. Бас ауру, бас сақинасы, құлақтың шулау, хондроз, сколиоз себебін алады. Бірегей швейцарлық әдіс қолданылады. Асығыңыз, жазба шектеулі, телефон 365-30. Өзіне және өз балаларына дәрісіз және отасыз өмірге рұқсат етіңіз. Тура қазір телефон соғыңыз 365-30. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Қали Байжанов атындағы Қарағанды симфониялық оркестрі Түркияда алғаш рет өткізілген халықаралық опера және балет фестиваліне қатысып келді. Гастрольдік сапарда оркестр еліміздің және шетелдік композиторлардың шығармаларын орындады. Қарағандылық оркестрдің гастрольдік сапарына Түрксой ұйымы қолдау көрсеткен. Қали Байжанов атындағы концерттік бірлестіктің симфониялық оркестрі мамыр айының алғашқы 10 күндігін Түркияда өткізді. Музыканттар Түркияның Газиантеп, Кахранмараш және Адана қалаларында болды. Газиантепте Қарағандылық оркестр 67 өнерпазбен алғашқы халықаралық опера және балет фестивалінің шымылдығын ашты. Онда жерлестеріміз Еркеғали Рахмадиевтің туындысын орындады. Сапар барысын Қали Байжанов атындағы концерттік бірлестіктің басшысы Талғат Адырысып баяндап берді. Біздің симфониялық оркестр Турция елінде концертпен барады. Сол концерттерді ұйымдастырып, ол кісілер дайындалып, енді біз мына 1 мамырдан бастап 11 мамырға дейін сол Турция елінде барып қайттық. Үш қалада концерт болды. Ол Газиантеп қаласында, Кахраманмараш қаласында. Бұл фестивальге өнер ұжымымен бірге облыс әкімінің мәдениет жөніндегі штаттан тыс кеңесшісі Ырымбала Омарбекова да қатысты. Аталмыш сапарда халықаралық Түрксой ұйымы Ырымбала Кенжебалақызының 75 жылдық мерейтойын Түркияда өткізіп берді. Шара аясында түрік халықтарының саясат, өнер, түрлі салада еңбек сіңген қайраткерлеріне берілетін мерейтойлық алтын медальмен Ырымбала апай да марапатталған. Облыс әкімінің кеңесшісі бұл сапардың жоғары деңгейде ұйымдастырылғанын да атап өтті. Біз Түркияның үш қаласында болдық. Онда біз барғанда гастрольдік сапардың қаржысы не мемлекеттен немесе барғандардың қалтасынан төленген жоқ. Ол қаражаттың бәрін Түрксой ұйымы көтерді. Барып қайту қаншама адамды тамақтандыру, жүріп тұру. Сол қалалардың басшыларымен кездестік. Ол шараны ұйымдастыру оңай жұмыс емес. Оркестр мүшелерінің айтуынша фестивальге әлемнің үздік музыканттары жиналған. Өнерпаздардың ең жоғары жетістігі ол көрерменнің қошеметі. Түркия елі де көрермендері де қазақстандықтарды жақсы қарсы алып, құрмет көрсеткен.
конечно, вот когда мы вот здесь начинаем собираться. Мұнда дайындық кезінде жүйкеге салмақ түседі. Көрермендер ішкі жағдайды түсінбейді. Оларға тек жақсы музыка қажет. Біз жақсы өнер көрсеттік. Көрермендерінде көңілінен шықтық. Біз үшін нағыз жетістік сол. Фестивальді ұйымдастырушылар келешекте оның аясын кеңейтіп, әлемдік дәрежеде танымалдылыққа жеткізу жағын қарастыруда. Концерттік бірлестіктің өкілдері алдағы уақытта да түркиялық өнерпаздармен тығыз қарым-қатынас орнатамыз дейді. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. АрселорМиттал Теміртау компаниясының қызметкерлеріне бронх астмасы жайлы түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Шара аясында дәрігерлер қатысушыларға бұл дерттің алдын алу шаралар туралы дәрісте оқыды. Атап өту керек, бұл бастамалар астмасыз өмір сүру атты акция аясында жүзеге асып отыр. Бронх демікпесі көп таралатын және ұзақ емделетін аурулардың түріне жатады. Ақ халаттылардың айтуынша, бұл дерттің тұқым қуалайтын түрлері де бар екен. Бұл ауру нашар экология, дұрыс тамақтанбау және тағы да басқа жағдайларда пайда болады. Ал Теміртау шаһарында өткізілген жиында дәрігерлер осы дерттің алдын алу жолдарын кәсіпорын қызметкерлеріне түсіндірді. На предприятии АрселорМиттал. АрселорМиттал Теміртау компаниясының қызметкерлеріне бронх астмасы туралы түсіндіріп, оның алдын алу шаралары жайлы айтып бердік. Бұл жұмыстар дерттің алдын алуға бағытталып отыр. Өткізілген шаралардың басты мақсаты жұртшылыққа дерт жайлы толық түсіндіріп, аурудың деңгейін азайту болып табылады. Бұл жұмыстар астмасыз өмір сүру атты акция аясында жүзеге асып отыр. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің ардагері Жахан Медеубаев дискі алу турнирі биыл Теміртау қаласында өткізіледі. 22-ші мәрте ұйымдастырылатын волейболдан халықаралық спорт бәсекесінде еліміздің облыстарымен қатар көршілес елдердің үздік командалары да қатысады. Осыған орай турнир ұйымдастырушылары жарыс алды тілшілермен кездесу өткізіп, дода жайлы толық айтып берді. Металлургтер шаһарында волейболдан халықаралық турнир 22-ші мәрте өткізілгелі тұр. Бұл жарыс бәсекесін ұлттық қауіпсіздік комитетінің ардагерлері және спортшылар ұйымдастырып жатыр. Полковник Жақан Медеубаев дискі алуға арналған волейбол жарысына қатысушылардың саны жыл санап артып келеді дейді ұйымдастырушылар алқасы. Алдағы уақытта Қазақстан, Ресей, Қырғызстан, Өзбекстан елдерінен жұмылдырылған спортшылар кенді қаланың төрінде кім мықтыны анықтайтын болады. Мы проводим. Жахан Медеубаев жақсы қызметкер және мықты спортшы болған еді. Міне сол азаматты еске алу мақсатында біз 22-ші мәрте турнир ұйымдастырып жатырмыз. Жалпы бұл жарыс біздің елімізге ғана емес, көршілес мемлекеттерге де жақсы таныс. Себебі біз бұл турнирді жылда халықаралық деңгейде ұйымдастырамыз. Бұл додаға биыл 20 команда қатысатын болады. Оның ішінде 10 ұжым жастар болса, қалған 10 топ аға буын өкілдері. Жалпы бұл бәсекеге Қазақстан, Ресей, Қырғызстан, Өзбекстан мемлекеттерінен 150-ге тарта спортшы жұмылдырылады. Жақан ағамыздың атындағы турнир өткізіп жатырмыз. Жыл алжызда бізде 16-15 командалар жиналады. Оның арасында жас ойыншылар да бар. Чемпионатта ойнайтын и үлкен адамдар, ветеран дейміз. Оларда 8-10 команда жылда жиналады. Ойынды екі залда өткіземіз. Бұл турнирдің жеңілпаздары кубок, медаль және бағалы сыйлықтармен марапатталады. Еске сала кетсек, өткен жылы осы бәсекенің бас жүлдесін ардагерлер арасында Ресей командасы алды. Ал жастар арасында Теміртау ұжым чемпион атанды. Биылғы жарыста кім үздік шығып чемпион атанатын жарыс көрсетеді. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кеншілер қаласында өнер адамдары арасында шағын футболдан жарыс өтті. Онда қатысушылар 8 командаға бөлініп, бас жүлдені сарапқа салды. Ұйымдастырушылар мұндай спорттық шараның дәстүрге айналатынын айтады. Сондай қалдағы уақытта өзге де іс шаралар ұйымдастыру жоспарланып отыр. Футбол алаңында асаба, ақын, әнші, жайдарманшылар да бар. Барлығы облысымызға белгілі өнер саласына жүрген азаматтар. Ернат Әбутаев КВН-да ойнап жүргеніне 10 жылдай уақыт болыпты. Ол өнер саласымен қатар спортты да бірге алып жүрген көрінеді. Футбол ұжымдық ойын болғандықтан команда мүшелерінің бір-біріне деген ауыз біршілігі мен түсіністігі аса қажет сөзінше. Басы жаңа достықты, бір-бірімізбен жақсы қарым-қатынас, содан кейін өнер пазар арасындағы енді кубок болғаннан кейін бір шамалы болса да спортпен айналысуымызға үлкен үлес қосып отыр. Бүгінгі күнде міндетті түрде қарсыластарыма сәттілік тілеймін, бірақ жеңісті
өзіміз аламыз деген үміттемін. Өнер адамдар арасындағы шағын футболдан жарыс осымен екінші рет өткізіліп отыр. Әр турнир сайын қатысушылардың саны да қызығушылықтар да арта түсуде. Алдыңғы жарыста 6 команда қатысса, биыл 8 команда өзара бақ сынасты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай кездесулер ұжымды жинақтауға, әрі салауатты өмір салтын ұстануға көмектеседі. Өнерпаз жігіттердің арасында достық, қарым-қатынас, салауатты өмір салтын қолдау. Елбасымыз айтады, салауатты өмір салтын қолдауымыз керек. Тек қана жасөспірімдер арасында емес, үлкен осы қызмет қол жүрген азаматтар арасында бүгінге дейін қаншама қызметкер арасында спартакиадалар, сол дәстүрді біз осы өнер саласында жүрген өнерпаз жастар арасында қолға алып, жалпы күнтізбелік календарға кіргізіп, жылына екі рет қысқы жазғы мерзімді өткізуге ұйғарып келісіп отыр. Жеңімпаз команда арнайы кубок пен ақшалай сыйлыққа ие болды. Жүлде қоры 50 мың теңгені құрама командасы қанжығаларына байласа, екінші орын құрдастар ұжымы 40 мың, үшінші жастар командасы 30 мың теңге еленді. Ұйымдастырушылар алдағы уақытта футболмен қатар үстел теннисі, кір көтеру, арқан тарту сынды спорт түрлерінде жарыс бағдарламасына қоспақ ниетте. Сондай-ақ келер жылдан бастап басқа қалалармен бірге ашық лига ұйымдастыруда жоспарланып отыр. Айжашқын Сисен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақтағын бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызды бөлескіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегіде жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өзіңізді қоштасам, аман сіздерге.